Қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Мақпала Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Бүгін елбасы латын қарпіне негізделген қазақ әліпбиінің жаңа нұсқасын бекітті. Бұл туралы Ақорданың ресми сайты хабарлады. Онда мемлекет басшысының қазақ тілі әліпбиін кириллицадан латын графикасына көшіру туралы жарлығына өзгеріс енгізу туралы қаулы жарияланған. Соған сәйкес бұл жолғы нұсқа жаңа редакцияда жазылғаны атап көрсетіледі. Әліпбиде 32 әріп бар, соның тек 8-нің жазылу тәртібіне өзгерту енгізіліп отыр. Мәселен, ә, ғ, ң, ө, ү, у әріптері енді дәйекшемен белгіленген таңбамен, ал ч, ш әріптері CH және SH диграфтарымен жазылады. Жарлық бүгіннен бастап күшіне енеді. Сондай-ақ, бүгін мемлекет басшысы еліміздің 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспарын мақұлдады. Осы құжатқа сәйкес былтыр президент жариялаған 3-ші жаңғырту үдерісі іске қосылатын болды. Бұл ретте барлық жауапты органдарға елдегі өмір сүру сапасы мен экономикалық өсім қарқынын арттыру міндеті жүктеліп отыр. Себебі стратегиялық жоспарға дамуға тың серпін беретін жаңа әдіс тәсілдер енгізілген. Атап айтқанда, өнімділікті арттыру арқылы экспортты өндірісті ынталандыру мен адам капиталын жақсарту және жеке инвестицияларды тартусында межелі міндеттер бар. Басты мақсат 2025 жылға қарай ел азаматтарының әл-ауқатын экономикалық даму және ынтымақтастық ұйымының талаптарына сәйкестендіру. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясындағы ашылып жатқан медициналық мекемелер күн санап артып келеді. Айталық, Қарағандыда аллергологиялық орталық ашылды. Қазір меншікті тілшіміз Ардақ Асылханұлы сол жерден бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұр. Ардақ, еліміздегі жалғыз орталықтың ерекшелігі қандай? Рахмет, Мақпал. Армысыздар, Ардақта ағайын. Иә, жаңа нысан жаңа ғана өз жұмысын бастады. Бұл әзірге Қазақстандағы жалғыз аллергологиялық орталық. Медицина мекемесі мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған, бірақ тұрғындар мұнда мемлекеттік тапсырыс арқылы тегін емделе алады. Мамандар тек Қарағанды облысы ғана емес, еліміздің барлық аймақтарының тұрғындарына да дәрігерлік көмек көрсетеді. Орталық іші заманауи қондырғылармен толықтай жабдықталған, білікті дәрігерлер де жеткілікті. Науқастарға практикасы мол, білімді аллергологтар қызмет көрсетеді. Біз ересектермен қоса балаларға қызмет көрсетеміз. Мысалы, көктем кезінде науқастардың ауруы асқынған кезде, біз оларға аллергияға қарсы тиісті екпелер мен дәрумендер саламыз. Тек аллергия бағытында ем-шаралар жүргізіледі, сондықтан нәтижесі жақсы болады. Мамандардың айтуынша, қазір Қазақстандағы әрбір 3-ші адам аллергиямен ауырады екен. Сондықтан бұл орталықтың еліміз үшін маңызы зор. Мұнда аллергияның 200-ге жуық түрі анықталады. Тағы бір жаңалық, мұнда Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің иммунология және аллергология кафедрасы ашылады. Келешекте мұнда студенттер білім алып, жас мамандар өз біліктіліктерін жетілдіретін болады, ғылыммен айналысады. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Мақпал. Рахмет, Ардақ. Қарағанды облысынан бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Ардақ Асылханұлы. Атырау облысының Құрманғазы ауданындағы мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалтуға арналған орталықтың жеке ғимараты жоқ, ал ата-аналар тарапынан әлеуметтік орталықтың қызметіне деген сұраныс жоғары. Әзірге арнайы мамандар мен қажетті құрал-жабдықтар жеткілікті. Жауапты мемлекеттік мекемелер қазір мәселені шешу жолдарын қарастырып жатыр. Аймақтағы меншікті тілшіміз Бекен Әлірақым толықтырады. Құрманғазы ауданындағы мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған бейімдеу оңалту орталығының жұмыс істеп тұрғанына жарты жылға жуықтады. Орталықта әртүрлі бағытта тәлім беретін 32 кәсіби маман жұмыс істеп жатыр. Оның бесеуі жоғары санатты дәрігер. Мұнда әр балаға жеке емдеу сауықтыру, болмаса арнайы жаттығулар жоспары жасақталып, тәлімгерлер сол арқылы баланы бейімдеуге кіріседі. Ал жұмыс нәтижесіне ата-аналар қазірдің өзінде жоғары баға беруде. Тәрбиешілердің де жұмыс жасауы жақсы, ризамыз. Бұрын балаларымыз отыра алмайтын болса, қазір өздігінен отырып, асхана барып, тамағын ішет, қолымен алып, бұрын бутылкамен ішетін еді ғой. Ал енді мына біздің орталықта деген неше түрлі диагнозбен балдар бар. Жүретін балдар бар, жүрмейтін балдар бар. Оларға әрқайсысына ерекше массаж бар. Жаңағы сабақ ерекше өтеді.
Бұрылдерге массаж түрінде өтсе, бұрылдерге ойын түрінде өтеді. Әлеуметтік орталықтың материалдық техникалық жағдайы әзірге 20 балағана қабылдауға қауқарлы. Ал аудан бойынша сұраныс бірден 40 балаға түскен. Мамандар жеткілікті болғанымен басты қолбайлау арнайы ғимараттың жоқтығынан болып отыр. Жалпы ауданымыз бойынша 2337 мүмкіндігі шектеулі азаматтарымыз бар. Соның ішінде 232 18 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі жасөспірімдер. Жалпы енді осы арнаулы орталықты қажет ететін 40-қа жуық баламыздың медицина қорытындысы бар. Аудан тұрғындарына аса қажетті әлеуметтік орталықтың ғимараты арнайы жабдықталған, санитарлық және медициналық талаптарға сай болуы тиіс. Сондықтан бұл мәселе қазір облыстық деңгейде қаралып жатыр. Қазір екі нұсқасы бар. Жаңа бірінші варианты жекешелі әріптестікке беру, екінші жаңағыдай жобалық сметалық құжаттарын жасақтап, жаңа ғимарат салу. Әлеуметтік орталық мамандарының айтуынша, кішкентай балаларға арналған инватакси мәселесі де маңызды болып тұр. Өйткені балалардың көпшілігі ауылдық елді мекендерден қатынайды. Ал мүмкіндігі шектеулі бала бағып отырған ата-аналар үшін бұл әжептәуір салмақ. Облыстық басқарма басшылығының айтуынша, бұл мәселеде алдағы уақытта шешім табады. Сонымен қатар, сұранысқа ие мұндай әлеуметтік орталықтарды енді барлық аудандарда ашу жоспарланып отыр. Бекен Әлирахым, Амантай Мәтенов, Атырау облысы, Хабар 24. Енді шетел жаңалықтарынан, Сирияның шығыс Гута аймағында үкімет әскерінің бомбалауынан соңғы бір күн ішінде 71 бейбіт тұрғын қаза тапты, тағы 320-дан астам адам жараланған. Бұл туралы Лондонда орналасқан Сириядағы адам құқықтарын бақылаушы орталық мәлімдеді. Құқық қорғаушылардың айтуынша, үкімет жасақтары оппозициялық күштер бекінген өңірдегі қалаларға әуеден соққы беріп, зеңбіректермен атқылаған. Бірақ әскерлер бұл жайында әлі жаға ашпай отыр. Ал үкімет әскері Дамаске жақын жатқан бұл аймақты 2013 жылдан бері қоршауда ұстап, шабуылдап келеді. Соңғы айларда оппозиция жасақтарына қарсы қимыл үдеген. Ресми мәліметке қарағанда, қоршаудағы өңірде өмір сүріп жатқан тұрғындардың саны 400 мыңнан асады. Грекия үкіметі елді дағдарыстан шығаруға арналған қаржылай көмек бағдарламасының мерзімін ұзартуды сұрап отыр. Егер бұл ұсынысы қабылданбаса, 2010 жылдан бері алғаш рет Грекияға сырттан қаржылай қолдау көрсетілмейді. Бұл ел қарыздарын өтеуге қаражаттың жетіспеуіне және елдің еуро аймақтан шығуына әкеп соғуы мүмкін. Грекия өзіне қойылған бүкіл шарттарды орындаған жағдайда Германия мен одаққа мүше өзге елдер бағдарлама мерзімін ұзартуға дайын. 110 prior actions, only two. Осыған дейін қойылған 110 шарттың тек екеуі ғана орындалмай қалған. Ол Грекия үкіметінің құзырына кірмейтін сауалдар. Жақын арада осы мәселелерде шешілетіне сенімдімін. Қарыз ауыртпалығын жеңілдетуге бағытталған техникалық жұмыстар басталып кетті. Газа секторы төңірегіндегі жағдай ушығып барады. Израиль аймақты бомбаласа, палестиндіктер де қарымта жауап ретінде көршілес елдің аумағын зымыранмен атқылап жатыр. Толығырақ келесі материалда. Барлығы шекарадағы қаскүнемдіктен басталды. Израильдік күзет қауіпсіздік қақпасында ілініп тұрған күдікті жалауға жақындады. Бір сарбаздың жалауға қол созған сәтінде жарылыс болып, төрт әскери жараланды. Екі сарбаз өте ауыр жағдайда ауруханаға түсті. Көп ұзамай жарылысқа жауап ретінде Газа секторының шекара бойында тұрған танкілер Хамас жауынгерлерінің бекінісіне оқ жаудырды. Хамас әскерилері де қарап қалған жоқ. Қарымта жауап ретінде бірнеше зымыран ұшырды. Израильдің оңтүстігінде алдын ала хабарлау жүйесі іске қосылды. Зымырандардың бірі тұрғын үйге түскен. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Салдарынан Израиль әскери әуе күштері анклав нысанасына қарсы қуатты зымырандармен бомба арқылы соққы берді. Әдетте біздің әскери әуе күштер стационарлық нысандарда, қоймалар, қару-жарақ дайындау шеберханаларын, штаб секілді нысандарда пайдаланатын. Бірақ егер де олар барлау кезінде миномет тобын немесе ланкестер тобын байқаса, оларды басты нысанға алады. Соңғы қақтығыста Израиль қатыгездік танытып отыр. Олар Тель-Авивте жаңа әскери операцияны бастағылары келмесе де, шабуылды тежеу үшін маңызды істерге дайын екенін көрсетеді. Егер эскалация осылай жалғасы бізді бомбылай берсе, бізде қарымта жауап береміз. Халықты қорғау біздің тікелей міндетіміз. Қарсыласу арқылы біз басқыншылар шабуылынан қорғана аламыз.
Израильдік шақтардың соққысынан екі палестиндік мерт болды. Қайтыс болғандарды израильдіктер жауынгерлер десе, палестиналықтар олар қарапайым тұрғындар болатын деп өз уәждерін айтып отыр. Шабуыл құрбандары жер қойына тапсырылған. Газамен шекара маңында темір күмбе жүйесінің батареясы шұғыл қанат жаюда. Осы аудандарда бомбадан қорғанатын паналар тексеріліп, күзеттегілер брондалған техникамен жабықталып күшейтілген. Еврей мемлекетінің айналасындағы жағдай шиеленісіп тұр. Сириямен шекарасынан тыныштық кетсе, бір жағынан Жерорта теңізінде газ кен орнына таласып жатқан Ливанмен арасында қақтығыста ушығуда. Египеттік Синай түбегінде де лаңкестікке қарсы операция жүріп жатыр. Мұның бәрі Иранмен арадағы текетірестің ұлғаюы кезінде белең алып отыр. Сарапшылар алда үлкен соғыс болуы мүмкін деген болжамды да жоққа шығармайды. Дәурен Ақашұлы, Сергей Ауслендер, Хабар 24, Израиль. Мозамбик астанасында қоқыстан 17 адам мерт болды. Тағы бірнеше адам іздестіріліп жатыр. Оқиға таңға жақын кедейле тұратын ауданда болған. Адамдар шырт ұйқыда жатқанда тау болып үйілген 17 метрлік қоқыс алаңының бір бөлігі төмен қарай жылжып, заңсыз тұрғызылған бірнеше үйді басып қалған. Қазір апат ауданында іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Сондықтан ресми өкілдер қаза тапқандар саны арту мүмкін деп отыр. Ал алдын ала тергеуге қарағанда қоқыстың көшуіне бірнеше күн толассыз жауға нөсер себеп болуы мүмкін. Бірінші наурыз елімізде алғыс айту күні. Осыған орай оңтүстік Қазақстан облысында бұл мереке апта бойы аталып өтіледі. Бүгіннен бастау алған салтанатты шараға өңірдегі Қазақстан халқы ассамблеясы ұйытқы болып отыр. Өзге ұлт өкілдері 10 күн бойына түрлі жиындар өткізіп, қазақ халқына алғыс рахметтерін жеткізеді. Дәл қазір Шымкентте алғашқы тарихқа тағзым күнімен мейрам бастау алды. Әріптесім Нұрбек Байбосын осы жиыннан тікелей қосылымға әзір. Нұрбек, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Мақпал. Иә, алғыс айтудың алғашқы шарасы тарихқа тағзым етуден басталды. Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында қазақ еліне мың алғыс монументінің алдына жиналған түрлі этнос өкілдері қиын-қыстау кезеңге пана болған қазақ еліне алғыстарын жаудырды. Оны патриоттық тақырыптағы өлең жолдарымен де жеткізіп жатқандар болды. Мұнан соң депортация жылдары Қазақстанға тағдыр тәлкегімен қоныс аударған этностардың өткені мен бүгіні туралы арнайы көрмеде қойылды. Бітімі бөлек мерекенің түпкі мәнін бізге облыстық түрік этномәдени бірлестігі төрағасының орынбасары Сейдулла Абдуллаұлы Ибішев айтып беретін болады. Бүгінгі өтіп жатқан іс-шара өте бір жоғары деңгейде өтіп жатқан іс-шара, өте маңызды үлкен. Біздің мына елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының негізінде өтіп жатқан халықтар арасында мың алғыс айту күні өтіп жатыр. Бұның деңгейі өте жоғары. Біздің ұлттарымызда осы жерде 131-ден астам ұлттың ішінде біздің түрік этномәдени орталығы да өмір сүріп келіп жатыр. Осы жерде біздің халық, түрік халықтары 1944 жылы осы жерде сүргін болып келген. Келген жылдары айлары қараша, желтоқсан айларында өте күннің жылдың суық кезінде осы жерге жер аударып келген, сонда сүргін болып. Сонда біздің қазақ халқымызға мың алғыс айтатынымыздың себебі сол кезде біздің үлкен өмір ұзақтан келген жақындарын күтіп алғандай, күтіп алып, бізді бәрі бауырына басып, даласы кең болғандай, жүрегінің кеңдігінің арқасында бізді бауырына басып, сол жылды қыс кезінде өзінің балдары жейтін нанынан бөлісіп, біздің халқымызбен бірге жеп, соны аман есен қыстан өткізіп, кейін өздері баспаналы болуына жәрдем беріп, осы күнге дейін келіп атқан, өмір сүріп атқанымызға біз өзіміздің ұлтымыздың атынан, түрк халқының атынан қазақ халқына мың алғысымызды айтамыз, үлкен тағзым етеміз. Себебі қазір біз өмір сүріп атқанымыз осы жерде, біз өзіміз осы жерде толғамыз, осы жерде өмір сүріп атырмыз, қызметте оқып, адам болып жоғарыда бала шағамызды өстіріп, яғни еш қандай қазақ халқының өзінен бөлек ұсталып атқан жоқпыз. Қайта бізге үлкен құрметін көрсетіп, әр уақытта жоғарыда отырып, төрде отырып, біз халқымызмен бірге өмір сүріп, ағайын кешілігіміз өте жарасады. Рахмет.
Рахмет сүбелі сұхбатыңызға. Облыста жоспарланған апталық шараның әрі күні атау берілген. Яғни мәселен олар тарихқа тағзым етсе, бүгін ертең қайырымдылық жасауды ұйғарып отыр. Ал ары қарай шабыт, көршіге ізет, тазалық күндеріне қарай ұласатын көрет. Елдің берекелі бірлікке үндейтін атаулы күндері аясында тақырыпқа сай түрлі шаралар да ұйымдастырылмақ. Мақпал, мендегі жаңалықтар реті осылай, сөз сізге өзіңізде. Рахмет Нұрбек, шырайлы Шымкенттегі мерекелік шарадан бізден бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Нұрбек Байбосын. Павлодар облыстық ішкі істер департаменті полиция қысы балаларға атты ерекше акция ұйымдастырды. Өңірдегі отбасы үлгісіндегі балалар үйі мен балалар ауылының тәрбиеленушілерін табиғат аясына алып шығып, балғындарға қуаныш сыйлады. Тәртіп сақшылары бүлдіршіндердің бос уақытын қызықты өткізу үшін жан-жақты дайындалыпты. Олар шаңғы, коньки теуіп, түрлі спорттық шараларға қатысты. Кішкентай қонақтардың көңілін көтеруге ертегі кейіпкерлері мен аниматорлар шақырылған. Полиция қызметкерлері арасында шығармашылықпен айналысатындар да бар. Олар мерекелік бағдарлама әзірлеп, өнерлерін ортаға салды. Қамкөңіл балаларға сыйлықтар үлестіріп, мерейлерін өсірді. Тазауадағы ас мәзірі де меймандардың көңіліне шықты. Өте қуаныштымыз, балалар жақсы демалып жатыр, ойнап жатыр, тазауада тынығып демалып жатыр. Осындай акциялар жыл сайын өткізілсе, үлкен рахмет деп айтамыз балалардың атынан. Мен Кенжікөл ауылынан, үлгісіндегі Бауыр ауылынан келдім. Полицейскілерге үлкен рахмет. Ойындар өте қызықты болған. Оқу бітірген соң мен полицейский боламын. Павлодарда киберспорттан республикалық жарыс мәресіне жетті. Виртуалды жекпе-жекте Астана, Қарағанды және Павлодар облысының үздік командалар өзара бақ сынасты. Олар Counter-Strike бойынша жарысты, ойынның нақты осы түрі виртуалды әлемде үлкен қызығушылыққа ие. Еліміздің киберспортшылары еуропалық деңгейдегі жарыстарға қатысып, өз өнерлерін көрсетіп жүр. Кибертур Павлодар мемлекеттік педагогикалық университетінің қабырғасында өтті. Қазіргі уақытта бұл оқу орны кең көлемді цифрландыру жүйесіне көшіп отыр. Бүгінде IT-технология студенттер өмірінің айнымас бөлшегіне айналған. Ал киберсайыста Павлодар мен Астана қаласының командалары топ жарды. Үшінші орынға Көкшетау командасы ие болды. Именно такие маленькие локальные турниры. Осындай шағын алаңда ұйымдастырылған турнирлер әлемдік додаларға жол ашады. Мәселен, біздің Гамбет спорт командасын алып қарайық. Өткен жылдың жазында олар Краковада әлем чемпионатын жеңіп алды. Осылайша өздерінің алғашқы $500,000 қол жеткізді. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша бірақ долларының орташа бағамы 318 теңге 80 тиын. Сауда-саттық көлемі 97 миллион ақш долларынан асты. Оған қаржы нарығының 23 мүшесі қатысты. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 15:00-де қайта жүздескенше.